Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер, қонақтар, шәкірттер. Бүгін университетімізде бір жаңа форматта, жақсы форматта бір жақсы кеш өткелі отыр. Кештің аты не, заты не деп сұрақ қойсаңыздар, кештің аты сіз бен біз туралы. Ғалым, қоғам қайраткері, ағамыз, парламент депутаты болған тұлға Мырзакелді Кемелдің әңгімесі, ойы, пікірі. Сол үшін Мырзакеңді құрметті бір шағылау. Енді әңгіменің әлқиссасы деген бар. Бастау неден болды? Біз әрине бүгінгі қоғамның бәрімізде мүшесіміз. Сіз бен біз қоғамның жақсы болуына мүдделіміз. Арманымыз да көп. Ел туралы жақсы ойлағымыз келеді. Елдің болашақ туралы ойлаймыз. Болашақ деген сіздер туралы ойлаймыз. Сіздер өздеріңіз арқылы ары қарай көп дүниені жалғастырып алып кетесіздер. Ата-аналарыңыз үкілеп Евразия ұлттық университетіне немесе Астанаға жай жіберіп отырған жоқ. Үлкен арманмен, үлкен бір мақсатпен жіберіп отыр. Сіздер көптеріңіз не тырылдап отыр? Көптеріңіз бұл университеттің мақсатында, мәнінде білесіздер. Университетіміз әлемдік құндылықтарды басшылыққа алады. Батыс пен шығыстың аты Евразия болғаннан кейін. Әлемде көп дүние бізге таныс, бейтаныс. Бейтаныс болатын себебі бір адамның ғұмыры жетпейді бүкіл дүниенің жақсылықтарын оқып шығуға, немесе кітаптарын оқып шығуға. Бізбен сіздермен әлемді жалғастыратын кітап. Ол кітапты барлық адамдар жазып жатқан жоқ, немесе ол кітап туралы барлық адамдар сіздерге алдарыңызға дәрістеріңізді ұсынып жатқан жоқ. Үлкен дүниелердің барлығын сол өзі оқып, өзі тоқып, соны қорытындылап, соны осы еңбек мына балаларыма, менен кейінгі азаматтарға жетсін деп көп дүниені шығарып жатқан адамдар бар. Соның бірі осы Мырзакең. Мырзакеңнің соңғы жылдары бірнеше топтама еңбектер шықты. Жапонның ғұламалары, Еуропаның ғұламалары. Сонымен бірге осы бізді тәнті еткен, әлемді осы деңгейге шығарып отырған түрлі деңгейдегі, түрлі жағдайдағы азаматтар, солардың еңбектері қазақ тілінде сізбен бізге түсінікті тілде жетіп отыр. Ал соны жеткізіп отырған азамат Мырзакең мамандық экономист. Шаруашылықта істеген. Шаруашылықты ұзақ жылдар шаруашылық басқарған. Шаруашылықтан, еңбектен ғылымға келген, ғылымды халыққа жақындатқан ағаларыңыз. Сондықтан да ондай еңбегіне де бір ризашылығымды білдіріп, бір шабылағымыз болады. Ал енді мынау Егемен Қазақстан дейтін газет бар. Біз оның республиканың бас газеті деп айтамыз. Өйткені оның тарихы сонау 19 жылдан басталады. Сол кезде республика жаңғырып жатқан кезде, төңкерістер болып жатқан кезде, зиялыларымыздың тағдыры қыл үстінде тұрған кезде, осы газетті ашып, бұрынғы Қазақ дейтін газет болған бізде 13 жылдан шыққан. Сол Қазақ газетінің бүкіл типографиясын пайдаланып, осы еңбекші қазақ сол кезде Ұшқын деген атпен шыққан. Содан тарихы 95 жылдық тарихы бар. Сол газет осыдан біраз бұрын 13 наурызда бір дүниені бастады. Ол дүние Төрегелді Шарманов дейтін академик бар. Мынау тамақтану институтының директоры, үлкен тұлға. Сол кісі құндылықтардың құлдырауы дейтін бір мақала жазды. Құндылық деген ценность дегені ғой. Бүгінгі біз жалпы ұлт бағалайтын, әлем бағалайтын дүниелерді біз құндылық дейміз. Сіздер философияны оқып жатқан боларсыздар, құндылық деген туралы түсініктеріңіз бар деп ойлаймыз. Сол құндылықтар қалай құлдырап кетті? Әрбір ел өзінің жақсы дүниесін бұлай аспанға көтеру керек қой. Сол неге түсіп кетті? Неге біріміздің сыйластығымыз төмен? Неге адамдар бірін сыйламайды? Қоғамдағы дүниені көріп отырсыздар ғой. Кеше осы бір шамалы уақыт бұрын сіздердің қатарларыңыз қыз баласын білесіздер, бір қыз баласы пышақтап кетті. Сондай дүние о заманда бұл заман болған бе? Болмаған.
жақсы қыз баласы оқып жүрген, талапты, жаңағы айтқанда сіздер сияқты арман қуып, үлкен дүниені бастап жатқан 2 мақала шыққан екен 4-ші курста оқып жүрген. Соны бір сеніп, үйіне кіргізіп, баспана беріп, соның жағдайын жасап, жақында ол жаңағы қылмыс жасады деп күдікті деп айтамыз ғой, қазірше қылмыс анықталғанша күдіктіні жаңағы сол өзі қаражатымен анау жіберген екен, шешесі қайтқан кезде. Сондай адам, ондай жаңағыдай қылмысқа барды. Не жетпеді сонда? Біздің ұлтқа сонда не бұндай нәрсе бұрын соңды жоқ еді ғой? Не болды? Қайдан шықты? Осының барлығында құндылықтардың құлдырауы деген дүние, бұл өте бір қоғамның бір ішкі қайнауы, ішіндегі түрлі сан-саққа сандыратып отырған бір сұрақтар сияқты болып кеткен. Кешіріңіздер. Соған сол мақалаға Мырзекең үн қатты. Ол үн қатысы мынау сіздердің қолдарыңызға, барлықтарыңызға таратылған ұят немесе өмір сүрудің басты қағидасы ұят деп аталатын мақаласы. Бұл еңбек сіздер білесіздер, Егемен Қазақстанда 21 сәуірде шықты, және 4-ші билік атты газет бар, оған 30 сәуірде жарық көрді. Қолдарыңызға мынандай әбәдемі күйде бұл кісінің өзінің, Мырзекеңнің өз қаржысымен осындай көп таратылып, 500-600 данасы халыққа таратылды. Барлықтарыңыз оқыңыздар деп. Бірақ бүгінгі күннің біздің бір үлкен жақсылығымызда, жамандығымызда бұл барлық нәрсе дүние бар. Бірақ соны барлықтарыңыз оқымадыңыздар ма дегендей, әлде де болса жетсін деп, барлықтарыңыздың қолдарыңызға үлестірілген сол болатын. Деканның орынбасарлары, басында осы Мырзекеңнің өзі бізге келіп, осы дүниенің барлық халыққа, балаларға жетсе екен, балаларыма жетсе екен деп сіздерге ұсынылды. Сондықтан бүгінгі әңгіменің бәрі де осы төңіректе, ұят төңірегінде. Мен енді бұны жақсылап, қаламмен сызып оққан, өзіме керек жерді түйіп алған адаммын. Сондықтан бұны мен мазмұндап айтып берсем, ол қызық болмас. Сондықтан негізгі нәрсе біздің ұлттың ұятың болып тұр бетте деген сияқты, ұят деген ұғым біз үшін өте бір киелі ұғымдардың бірі. Ұятты, ұятсыз, ұяты бар, ұяты жоқ. Ұят жігітті намыс өлтіреді, қоянды қамыс өлтіреді. Кез келген нәрсе ұятқа байланысты, намысқа байланысты сөздер біздің ұлтымыздың негізгі тамыры, өзегі болып отырғандығын байқаймыз. Бүгінгі міне жерде қарасақ, қыз балалар көп. Бір жағынан қуанышты. Қыз балалардың оқып жатқанына, біздің осындай университетте жүргеніне. Қыз балалардың ең бірінші бір Алладан берілген үлкен қасиет ұят біздің ұлтымызда. Олардың ұяты біздің елдігімізді осы күнге шейін сақтап келген дүние болатын. Қазір сіздердің қатарларыңыз қиын жағдайға барып жатыр. Жаңа бір әңгімені айттым. Екінші әңгімелерде, басқа да әңгімелер біздің қыз балаларына байланысты көп сын ескертпелер айтылады. Екінші ескертпе ұлдарға да айтылады. Міне үлкен ағаларыңыздан бастап мына жерде өздерінің замандастарыңыз отыр. Көп дүниенің барлығы да ер азаматтарға байланысты. Басқа да дүниелер айтыла береді. Сондықтан да мен сөзді дегенмен де бүгін мен осы өздеріңізден сұрадым. Формат қалай болсында? Формат өздеріңіздің басшыларыңыз немесе лидерлеріңіз айтты, сұрақ жауап болса екен, біз сұрақ қойса деген. Өте дұрыс. Форматты сіздер таңдайсыздар. Бірақ дегенмен де әр нәрсенің кіріспесі болады ғой. Сондықтан да біз авторды, мақала авторын шақырып отырмыз. Бұл кісі өзінің осы еңбегі бар, басқа да жаңа толып жатқан көп еңбектері бар. Нақты ғылыми бағытынан бөлек, қоғамдық, танымдық бағыттағы. Сол шағын бір осы кешімізді Мырзекеңнің өзі бастап берсе деп, осы сіздердің тілектеріңізді жеткізгім келеді. Мырзеке, өзіңізге сөз беріңіз. Алдыменен келгендеріңіз үшін шын көңілден рахмет айтқымыз келеді. Бұл Қамзабекұлының ұсынысыменен ректорымыз мақұлдап, осындай бір жиын өткізейік дегеннен кейін соны таратып берейік. Сосын соны оқысын, содан кейін оқығаннан кейін барып ой бөлісейік, біз жастарымыздың пікірін тыңдайық деген ниет болды. Арнайы шақырылған үлкен кісілер көп етпеді. Сіздерге қағаз жеткеннен кейін мақұл көріп келгендеріңізге шын көңілден рахмет айтамыз. Кішкене ой тамызық деген сөз бар ғой, сол сіздер
сұрақ қойып немесе сіздер пікір айтудың алдында мақалада болған негізгі басты мәселелердің кейбір түйінді жерлері жөнінде бір-екі ауыз сөз айтқым келеді. Мен 15 минуттан асырмай. Бірінші, қазақтың менталитетін жөндеуге жатады деген бір ой бар. Қазақтың менталитет дегеніміз, қазақтың мен деген сөзі, қазақтың ой өрісі, қазақтың сезімі, қазақтың ақыл-есі, яғни оны діл деп те айтады. Сол менталитетті қалай яғыламыз дегенде, соның жолын іздесек, менің ойымша, уақытты ұмытылмау, өткеннен кейін өкінбеу деген сияқты сөздерге алып келеді. Абайдың жасында ғылым бар деп ескермедім деген сөзі осы жерге дәл келеді. Біз жас кезімізде ғылым бар деп ескермей, уақытымыз жүріп қалмасын, өтіп кетпесін. Біз тырысайық, бәрін қолымыздан келгенінше осы сәтті елімізден жырақтап, ата-аналарымызды шығындатып, өзіміз күніге шұқылап сабақ оқып жүрген кезде рухани дүниемізде, өзіміздің адамгершілік қалпымызда да ұмытпастан өмір сүрейік дегенді айтқым келген. Толстойдың бір сөзі бар. Бізде барлық пәндер оқытылады, бірақ бір пән оқытылмайды, ол адамгершілік пәні деген. Адамгершілік пәні деген ол арнайы оқытылатын пәнде болмауы мүмкін. Бізде этика, басқа да философия, политология, немесе жаңағы түрлі пәндерге келіп жатқызып оқытады, бірақ адамгершілік пәні деген ол адамның өзінің ішіне қарай жинаған дүниесі, оқыған кітабына, теледидардан көрген сөзінен, сондайдан үйренген дүниесі. Түске дейін бір профессорымыздың 60 жасқа толған конференциясында болдық. Сол жерде Украинадан келген бір орыс ғалымы бір сөз айтты. Вы очаровываете разум, когда говорите, вы очаровываете сердце, когда молчите, деді. Қандай әдемі сөз екен деп мен оны жазып алдым. Шынында біздің санамызда сілкіндіріп отыратын, сөйлейтін азаматтар болса, үндемей отырғанның өзінен үлгі алып отыратын азаматтарымыз көп болса деп өмір бойы армандаймыз. Екінші, кітапта мақалада жазылған мәселе аталарының атын қалдыруға тырысу, жерлеу рәсімдерін жасаған кезде кейбір келеңсіз жағдайлар жөнінде айтқанбыз. Біздің облыстарда кімнің Абайдың атының өзін өзгертіп, сол жерде кенттің әкімінің әкесінің атын қойғысы келген жағдайлар болып жатыр. Сонда біз қайда кетіп бара жатырмыз, біз неге ойланбаймыз, біз неге жөнделуге тиіс емеспіз деген осы жерден келіп шығады. Және жерлеу рәсімінде Алматы облысында Көксу ауданында жерлейін деп бір оралман қайтыс болған адамын жерлеуге апарған кезде бұл жерге жерлеуге біз рұқсат етпейміз деп ауылдың ақсақалдары, ақсақал деп айтуға келмейді, шалдары барып, бұл біздің рудың өзінің зираты, бұл жерге бөтен адамдарды жатқызбаймыз деген сөз бар. Бұл да біздің төмендеп кеткеніміздің, біздің арды кішкене аттай бастағанымыздың белгісі деп айтып, соны еңсерудің жолы, рулық бөліністің тарихын тереңнен түсініп, рулық бөліс деген не еді, рулық бөліс деген ол бұрынғы қазіргі аудан, облыс деген сияқты бөлініс еді. Ал қазір ондай бөліністің орнына аудан, облыс деп бөлген болатын болсақ, рулық бөліністі тереңдете берудің қандай қажеті бар дегенді Ақселеу Сейдімбековтің 6 томдық кітабында айтады. Рулық бөліністі бүгін дүниенің соңын қууға, қаржы қуып кетуге пайдаланып жүрген азаматтарымыз көп деп. Бұл жөнінде осы екі ауыз сөз айтқымыз келді. Пайғамбардың сақинасында бәрі өтеді деген жазу бар екен сырт жағында. Және бір күні ашуланып лақтырып жіберіп қайтып алса, ішкі жағында да бұл да өтеді деп жазып қойған екен деген бір сөз бар. Сонда өткінші нәрсеге әкеміздің атын жазып қойып, ол бір 20 жылдан кейін
бұл адам кім еді деп жұрт бір-бірінен сұрап жатқаннан гөрі әкеміздің атын ол жерге ілмей-ақ қойған дұрыс қой дегенді ұсынғымыз келеді ғой. Үшінші, салғырттық біз кейінге қалдыруға бармыз. Менің қатысым не деп жетіле түсуге ұмтылмай, соны ол үшін ойланатындар бар ғой деп өзімізді ойлауға бағыттамайтын мінездеріміз өте көп. Сол мінезді жеңу үшін біз ойлаймыз, біздің жастарымыз егер мақұл көрсе, салғырттықты жою үшін жалқаулықты, енжарлықты тастау, жігерімізді қайрау, жігерімізді жасытпау дегенді айтқымыз келген. Төртінші, біздің тәуелсіз мемлекет болғанымызға 25 жылға жуықтап қалды. 25 жыл деген бір ұрпақ, әр 25 жылда бір жаңа ұрпақ пайда болады. Сол кейінгі ұрпағымыз біздің ақшаны негізгі культ ету дәрежесінде өсіп келе жатыр. Бұл біздер үшін кішкене қауіпті нәрсе деп санаймыз. Жалпы ақша бірінші орынға шыққаннан кейін ол өте қиын. Библияда мынадай сөз бар: адам ауқатты болған сайын ауқатты болады өседі, қолында түгі жоқ адам қолындағы барынан да айырылады деген. Мен оны осыдан 30 жыл бұрын оқыған кезінде бұл не деген әділетсіздік деп ойлап едім. Қазір ойласам, шынында адам ауқатты болған сайын ауқатты бола түсуі ол дұрыс екен. Ауқатты болуға еңбекпенен келген ауқат болатын болса, ол отбасына, әулетке сіңеді екен. Ал қолында түгі жоқ адам Құдай өлтірмейді деп қарап отыра бергенмен жыл сайын күн санап, ай санап төмендеп бара жатады екен. Соның жетілу жолын кәсіптенсе адамдар бір нәрсеге мықтап кәсіптенетін болса, біздің студенттеріміз мектепте оқып жүрген кезде, студент кезінде таңдап алған мамандығым осы менің дұрыс па, мен осы мамандықтан гөрі өзім жаным сүйетін мынандай мамандықтар бар еді ғой деген секілді нәрселерді еш уақытта ұмытпауы тиіс. Бакалавриатты бітіргеннен кейін магистратураға түсіп алуға қашанда қиын емес, тастап кетпегенменен сол өздеріңіздің бағыттарыңызды, өздеріңіздің бүгінгі таңда болған бағыттарыңызды да тереңдеп түсінуді ұсынған болар едік. Мұхаммед пайғамбар кәсіптенуді былай бір мысалмен айтады: бір әйел кісі баласын ертіп келіп, менің түгім жоқ, маған жәрдем беріңіз, қаражат беріңіз деген кезде, үйіңде не бар дейді. Үйімде бір төсеніш бар, жартысын төсейміз, жартысын жамыламыз, бір-екі ыдыс бар, су ішеміз деп. Сонда сол заттарыңды әкеп мына жерге қойып, содан біз халықтан сұраймыз деп әкеп қойғаннан кейін, мынаны сатып алатын адам бар ма деп, бар деп ішіндегі біреулер шыққаннан кейін сатып, сол ақшаны әйелдің қолына ұстатып, мына ақшаға барып бір балта сатып алып, балаңды ертіп барып орманнан ағаш кесіп алып кел, сөйтіп ағашты кесіп базарға барып, сол жердегі самауыр қайнататындарға, ошақ жағатындарға сат дегенде, бір жылдан кейін сол әйел келіп, сіздің ақылыңыздың арқасында мен бай болдым, басында баспанам бар, астымда төсенішім бар, күніге жейтін тамағым бар деп пайғамбарға рахмет айтқан екен деген бар. Тағы бір әңгіме, бізде білімділікке ұмтылу, тазалыққа ұмтылу, кісілікке ұмтылу деген мәселелерде де кішкене кемшін қалып жатырған жағдайымыз бар секілді көрінеді. Ол біздің ұлттық университетіміздің студенттеріне қатысты емес болуы керек. Бірақ бәрібір білімділік деген ол жаңағы қолдағы айфонға қарап, соны интернеттен мұғалімдердің берген сабақтарын тауып алып, соны оқып немесе соған қарап емтихан тапсыру емес. Адамның ішінде жетерлік білім болатын болмаса, бәрібір ол ертең қашанғы бір қызметке тұрғанда солай компьютерге қарап отырып жауап бермейді ғой. Бізде қазір дәрігерлер пайда болды, жас дәрігерлер. Олар аурулар баратын болса, олар сұрап алып, көрші кабинеттегі ересектеу дәрігерге барып, мынандай деп айтып отырып оған не қандай ем қарастырайын деген деп сұрайтын қыздар пайда болды. Мен өз көзіммен көрген, жақын арада осы 10 шақты күннің ішінде болған оқиға. Сондықтан біз тектілік деген сөзді ұмытпай, тегімізді таза ұстап, еш уақытта ата-анамыздан кейін болған